Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін сіздермен бірге үй жағдайында дәмді творожный сыр дайындаймыз. 1 литр айран аламыз. Кез келген айран жарай береді. Тек бізде ең басы майлы болуы қажет. Соны бір күнге морозилкаға салып қоясыздар. Шұңғыл ыдысымызды аламыз. Сито қойып, бетіне дәке жабамыз. Бізде қатып бір күн тұрды. Сыртқы қабығын жайменде кесіп, осылай алып тастаймыз. Қағазын толықта ажыратқаннан кейін алдын ала дайындалған ситомызға қойып, жылы жерге, күн түсетін жерге бір күнге қалдырасыздар. Бір күннің ішінде өздігінен жаймен еріп шығады. Осы рецептпен жасап көріңіздер, дүкендегі творожный сырдан 4-5 есеге арзанырақ болады. Бізде жарты күн тұрды, жартысы еріді, арасында кішкене мұздар бар, байқасаңыздар. Бірақ сырымыз жайлап шығып келе жатыр. Мінекей бізде толығымен дайын болды. Мен таңертең қойдым, кешке қарай осылай дайын болып тұрды. Мінекей сарысуы астында бөлініп шыққан. Творожный сырымызды осындай шұңғыл ыдысымызға салып аламыз. Өте дәмді болып шығады. Дүкендегіден бір шама есе арзан. Бізде шыққан сарысуымызды тастамаймыз. Сарысудан бізде түрлі пирогтарды, құймақтарды пісіруімізге болады. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Алдағы уақытта мен сіздермен сарысудан құймақ пісірудің рецептімен бөлісетін боламын. Ас болсын!